Дүниеге келер бір рет, дария, кеуде таумысың? Құрыштан құйған құдірет, қарттарым, аман саумысың? Иә, қарияларға деген құрмет үздіксіз көрсетіліп отырады. Өйткені біз атадан бата алған, әже ақылын тыңдап өскен саналы ұрпақпыз. Десек те, 1 қазан қарттар күніне орай Әліби Жангелдин атындағы жалпы орта білім беретін мектепте ұзақ жылдар кіші қызметкер боп еңбек еткен Дариға әже мен Айнагүл әжені құттықтап, тосын сый жасауды ұйғардық. Сынып жетекшіміз Жанар Темірханқызы мен әжелерді құттықтауға асықтық. Дариға әже бізді қуана қарсы алды. Біз сыйлығымызбен қатар ән шашуларды тарту еттік. Дариға әже, сізді мейрамыңызбен құттықтай отырып, жез таңдай біздің класстың әншісі Исламның орындауында термені қабыл алыңыз. Сәлем, қазақ даласы, далам менің. Сая таулы, самалы, желі, саумал көлім. Жер асылы, думанды ел, бақытты елім. Әнім, жырым арнасын саған менің. Haydi. Саған сәлем беремін, бақытты елім, берелім. Жазық жайлау, егіні жайып, көз жеткісіз көлемің. Сенің әнің салғаным, сенесің шырқар өлеңім. Hay бәрекелді. Саған сәлем, қадірлі Қазақстан. Алыстарға бағың самғап ұшқан. Сен зымыра алдағы жақсы күнге. Ән салайын, тынбайын мен дауыстан. Саған сәлем беремін, бақытты елім, берелім. Жазық жайлау, егіні жайып, көз жеткісіз көлемің. Сенің әнің салғаным, сенесің шырқар өлеңім. Әй, бәрекелді. Рахмет. Әже де өз репертуарындағы «Ақ бидай» әнін шырқады. Мен сендерге «Ақ бидай» орындап берейін, балдарыма. Арқаның ару қызы, еңбек ері келемін, алыс жолдан аңсап сені. Бақытты ауылыңа барғанымда жайқалған ақ бидаймен қарсы ал мені. Ақ бидай, алтын астық дәннің аты. Ақ бидай, бүгін шырқар әннің аты. Отанға, елге деген жүрегіңнің еңбекке арта берсін мархабаты. Отанға, елге деген жүрегіңнің еңбекке арта берсін мархабаты. О! Батасын берді. Ya anam var, benim de әкем бар. Бақытты болыңдар, аналарың Әумин. құтты болсын бүгін қарттар күні. Оқушылар әрқашанда маған ыстық. Әрқайсының күлгені, әрқайсының айтқаны, әрқайсының күй тартқаны жұмбақ. Тағы басқа үлгілерін көрсеткеніне өте ризамын. Бақытты болыңдар, өнердің биік шыңына білімменен, өнердің биік шыңына асқар тау, таудай болып, жоғарғы оқу орнына түсіп, аңсаған Аумин. армандарыңа жетіп, жастық шақтарыңды бақытты өткізіңдер. Ата аналарың аман болсын, Аумин. апайларың дені сау болсын. Аумин, рахмет. Ұқсап Жанар апайларың да құрметті зейнеткерлікке шықсын. Ой, рахмет, аумин. Алла сыйласын сендерді. Аумин, айтқаныңыз Бақытты келсін. болыңдар. Рахмет сізге. Айнагүл әже үйінде болмады. Баласына әжеге арналған сыйлығымыз бен гүлімізді беріп, құттықтауымызды жеткізер деп сәлем бердік. Қазыналы қарттарымыз аман болсын.